Осыдан үш күн бұрын Астанаға келген жастардың бір бөлігі бүгін Алматыға қайтты. Съезге қатысқан 106 делегатты Алматы 2 теміржол вокзалынан шаһар жастары қошеметтеп қарсы алды. Ал елорда төрінен шабытпен оралған қыз-жігіт замандастарына алқалы жиынды жарыса жеткізді. Арман, еңбек, сенім деп атойлап, барша жасты елбасы жүктеген міндеттерді бірлесе атқаруға үндеді. Жалпы өркенді елімізде өскелең жастар үшін бар жағдай жасалған. Мемлекеттік бағдарлама аясында баспана, шәкіртақы, жұмыспен қамту сынды өткір мәселелер жолға қойылып келеді. Өйткені ел ертеңі бүгінгі жастар қолында. Елбасымыздың бастамалары ерекше болды. Соның ішінде мемлекеттің тіл саясаты, жастардың жұмыссыздығы, жұмыспен қамтылуы, одан кейін білімге деген, ғылымға деген жастардың талпынысы туралы барлық сөздер осы жастардың өзекті проблемалар айтылып, сонымен қатар Жас Отан жастар қанатының 2023 жылға дейінгі стратегиясы қабылданды. Біз сол съезге барып қатысып, өзіндік бір қанаттанып, ерекше бір алға деген ұмтылыс жастардың бойында мынау барлығына Алматы қаласындағы жастарға, жалпы Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі жастарға елбасымыздың сәлемін жолдап, сол елбасымыз айтқан қанатты сөздермен жастарды болашаққа үлкен қадам басуға шақырмақпыз.